Алла тағала ақ некелеріңді қабыл еткей. Барған жеріңде төрің жоғары, жүзің жарқын болсын. Құдай қосқан қосағыңмен тату тәтті, ұзақ ғұмыр кеш. Жаратқан сендердің араларыңа мейірім, береке орнатып, ұрпақтарыңды иманды, ізгі етіп нәсіп етсін. Әумен. Бісміллә деп аттанған қадамың құтты болсын. Алла тағала жаңа отбасыңа береке, бақ, дәулет берсін. Еріңе адал жар, еліңе сыйлы келін бол. Жаратқан әр қадамыңды жеңіл етіп, өміріңді нұрға бөлесін. Ақ жол тілейміз. Әумен. Жаратқан иеміз қос жүректі мейірімге бөлесін. Ақ жолың ашық, бағың жанып, бақытың баянды болсын. Алла тағала екі дүниенің де жақсылығын нәсіп етсін. Ұрпағың ізгі, ұйыған отбасың берік болғай. Әумен. Алла разылығы үшін тілек тілейміз. Қызымыздың қадамы құтты, өмірі шуақты болсын. Жолыңнан тек жақсылық, шаңырағыңнан шаттық кетпесін. Иманды, тәрбиелі ұрпақ сүйіп, екі дүниеде де бақытты болғайсың. Әумен.